Жұмыс барысындағы қордаланған мәселелер мен еңбек дауларын алысқа апармай-ақ ұжымдық шарт жасасу жолымен шешуге болады. Бұл істе кәсіподақ ұйымдарына да күн санап жаңа міндеттер жүктеліп отыр. Заманауи үрдістерді тәжірибеге енгізу ұсынысын құптайтын Шардара кәсіподақ қызметкерлері де өздерінің төл мерекелерін атап өтті. Мүшелерінің кәсіби, еңбек, әлеуметтік, экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғауда тынымсыз еңбек еткендердің бірқатары осы мерекеде марапатталды. Бүгінгінің есебі беріліп, келешектің болжамы жасалды. Жоспары түзілді. Оған сай ұжымдық шарт көмегімен әділ еңбекақы жүйесі, қызметкер еңбегін материалды тұрғыда көтермелеу түрлері, еңбекақы және сыйақы беру туралы ережелерді бекіту туралы да ұсыныстар жасалды.